Ол қазақ киносындағы санаулы әйел режиссердің бірі. Әр фильмінде әйел тағдыры таразыланады. Ол көптеген кинофестивальдардың жеңімпазы. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері Шарипа Оразбаева. Дәл қазір түсірілім алаңында қандай кино түсіріп жатыр, не жайында, оның өмірлік ұстанымы қандай, қағидасы қандай, дәл қазір білеміз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Дайындаламыз. Мотор. Камера. Кеттік. Начали. Топ. Есть. Халыңыз қалай? Рахмет, шүкір. Енді мына тұмса табиғаттың аясында, Есік өзенінің жағасында, аспанмен таласқан таулармен, жаңағы қауғалаған қарағай, барлығы бір адамның көңілін шаттандырады, иә, әсіресе шығармашылық адамдарға шабыт сыйлайды. Бұл жерде жай жүрмегеніңізді білеміз. Түсірілім тобымен жүр екенсіз, кино түсіріп жүр екенсіз, соны біліп арнайы сізді іздеп келдік. Қандай фильм түсіріп жатсыз? Қашан эфирге шығады? Мен қазір бір фильм бастап жатырмын. Бұл фильм аты «Қызыл анар» деп аталады. Бұл фильмді біз осы жақында ғана бастадық. Осындай бізде қазір көп кезеңде айтып жатады ғой. Фильмдерді сіздер не қып Қазақстанды бір жаман жағынан көрсетесіздер, неге жыртық жағынан, неге үйлерді бір бұзылып жатқан жағынан көрсетесіздер деп көп деп айтып жатады. Енді авторлық фильмдерде ондай нәрсе көп көрсетіледі. Енді менің бұл жерде көрсеткім келді. Керісінше Қазақстанда осындай керемет әдемі жерлер бар, қараңыздар, көріңіздер деп осындай. Шынымен де біздің Қазақстан табиғатқа өте бай ғой. Екінші Швейцария деп айтып жатады. Мен неге де барғым түсіргім келген Көлсайға. Бірақ ол жерге мүмкіндігіміз болмады. Біріншіден, екіншіден қаражатымыз жетпеді. Сондықтан да қайыңдыны көрсеткім келген, ол жерде өте керемет, өте әдемі болған. Енді қазір осы жерді таңдадық, осы жерде фильм түсіріп жатырмыз. Кадр мәселесі түсінікті, иә? Тамаша табиғатты көрсеткіңіз келді. Ал киноның мәні не туралы? Енді бұл кино бір анар есімді әйелдің тағдыры жайлы. Ол осы жас күнінде кішкене өз тарапынан зорлық көріп, қазір сол басынан өткен оқиғасын қайтадан көз алдына елестетуге тура келіп жатыр. Сондықтан да бұл жайлы, фильм осы жайлы. Әрине, фильмнің тақырыбы өте ауыр. Сондықтан да мен бұл тақырыпты одан сайын бір жаман жағынан көрсеткім келген жоқ. Керісінше осындай әдемі табиғаттың аясында көрсеткім келді. Өйткені енді екі түрлі болсын дедім де, одан сайын жаман жағынан көрсетіп, одан сайын фильмді ауырлатқым келмеді. Енді фильмдеріңіздің көбінде әйел тақырыбын, соның ішінде қазақ әйелінің бір қиыншылығын, тағдырлы бір өмірін көрсетесіз. Не себепті? Жалпы, мәселен, жазушылар шығарма жазған кезде, әңгіме немесе роман жазған кезде прототиптерін өмірден алып жатады. Ол өздері немесе жанындағы адамдар болып жатады. Ал сіздің фильмдеріңіздің прототипі? Негізінде шынымен де солай. Мен фильм түсірген кезде, енді біріншіден өзім әйел режиссермін ғой. Сондықтан да мен үшін әйел адамның жанын әлемге көрсету, әсіресе қазақ әйелінің қайсарлығын, шыдамдылығын көрсеткім келеді. Мен осы «Мәриям» атты фильм түсірген болатынмын, сол фильмді
Францияда көрсетіп жатқан кезде бәрі келіп маған, әйел, қазақ әйелдері осындай бола ма, олар сондай қайсар бола ма, шыдамды бола ма деп бәрі келіп сұрап жатты. Шынымен де бізде жазушылар көбіне әйел тағдырын қозғады ғой, мысалы Бақытсыз Жамал деп деген сияқты шығармалар болды, Ақбілек. Ал енді кейіннен осы кейінгі кезеңдерде байқасаңыз, осы әйел тағдыры жайлы шығармалар азайып кетті. Мен оны білмеймін не үшін екен. Екіншіден, біз енді бәрібір де Қазақстан ол патриархалды мемлекетпіз ғой. Әйелдердің тағдыры кішкене, еркектердің көзқарасы арқылы көрсетіп жатады. Сосын фильмдерде көбінесе әйел адамдар, олар фильмге бір инструмент ретінде қолданады. Ол жерде басты рөл ер адам болса, әйелдер жай ғана олардың бір көмекшісі, немесе бір ашынасы сияқты бұл көрсетіледі де, ал енді нағыз шынайы әйел адамның бейнесі, нағыз әйел адамның тағдыры, образы тыс қалып жатады. Сондықтан да мен осы тақырыпты алғым келеді. Өйткені бізде онсыз да әйел режиссерлар өте аз, және әйел кейіпкер ретінде басты рөлді сомдайтын фильмдерде өте аз. Енді ер адамдар, мен сізде түсіріп жатыр ғой, ер адамдардың тағдырын, жасөспірімдердің тағдырын, сондықтан да мен керісінше осы әйелдердің тағдырын көрсеткім келеді. Киноның өзі негізі жаңа көрермендерге арналған, немесе авторлық болып екіге бөлінеді, иә? Сіз соның ішіндегі авторлық бағытын таңдағансыз. Не себепті? Енді киноны қазір бір адамдар бизнес ретінде қарайды, ал енді кейбір адамдар өнер ретінде қарайды. Енді өзім осы мамандықты бітіргеннен кейін, осы мамандықтан тәлім-тәрбие алғандықтан, мен үшін авторлық фильм жаныма жақын. Өйткені енді қазір байқасаңыздар, көрермендерге арналған фильмдер, олар көбінесе жай бір күлкілі сондай оқиғаға байланысты құрылады сюжеттер. Ал енді авторлық фильмдер ол шынайы өмірде болып жатқан шынайы оқиғаларды, шынайы кейіпкерлерді, олардың жан сезімдерін көрсетеді. Сондықтан мен үшін ол жақынырақ. Мен үшін адамның жанын көрсеткен, оның мұңын көрсеткен ұнайды. Сондықтан да мен үшін, мен ойлаймын, авторлық фильм өте маңызды. Және авторлық фильмді ол өнер ретінде қарауға болады. Қалай десек те, бәрібір енді жаңағы көркем шығармадан, көпшілікке арналған фильмдерден адам тез танымал болады ғой. Иә. Ал авторлық фильмдердің, кинолардың біз режиссерларын тани бермейміз, иә? Қарапайым халық тани бермейді, белгілі бір жаңағы кино әлемінің белгілі бір ортасында ғана бар шығар танитындар, иә? Ал бірақ көпшілік тани бермейді. Бұл деген сонда сіз танымалдықтан қорқасыз ба, әлде мысалы Ақан Сатаев, немесе жаңа Шәкен Айманов деген сияқты атақты режиссерларды мойындағыңыз келмей ме? Жоқ, әйме, одай емес. Мен ешкімді мойындамайым деп айта алмаймын. Енді әр адамның, әр саланың өзінің бағыты бар. Мысалы, ол режиссерлардың өзінің таңдаған бағыты бар. Олар көрермендерге көрсетсе көбірек деп айтып жатады, көрсетіп жатады. Ал енді бұл жерде мен танымалдықтан гөрі бір өзімнің, жаңа айтып кеттім, жан дүниемді көрсеткім келеді. Мысалы, адамның жан дүниесі ол мен үшін, менің қалауым, және мен үшін ол маңыздырақ. Ол танымалдық, ол басқа нәрсе, және бұл жерде енді режиссердің өзінің таңдауы бар ғой. Ол немесе фильмді ақша үшін, қаржы табу үшін түсіреме, бизнес ретінде, жоқ әлде ол өнер ретінде қарайма. Мысалы, байқасаңыз, бізде де шығарма өнер, әдебиетте де сондай, оларды да екі бағыт ұстанады. Кейбіреулері сондай үлкен оқырмандарға арналған, ал енді кейбіреулері керісінше бір ой салатын. Сондықтан да менің фильмдерімде ой салғым келеді көрермендерге. Сосын халықаралық кинофестивальдер бар, оны білесіздер. Мысалы Канн сияқты, Берлин сияқты, Локарно деген сияқты үлкен-үлкен кинофестивальдер бар. Олар киноға өнер ретінде қарайды, сондықтан да киноны сондай конкурсқа қатыстырып жатады. Ал енді байқасаңыз, бізде Нұртас Адамбай түсіріп жатқан, немесе Баян Есентаев түсіріп жатқан фильмдер, олар біздің Қазақстанның аясында ғана қалып жатыр да, олар әлемге шығып жатқан жоқ. Ал авторлық фильмдер, олар тек қана Қазақстанда ғана, енді мүмкін Қазақстанда ол қолдау тауып көрсетілмеуі мүмкін, бірақ әлемге танылады, әлем көреді. Мен кейде осы авторлық фильмдерді
спортшыларға теңеремін, авторлық фильмнің режиссерларын. Өйткені спортшыларда бізде әлемге Қазақстанның атын танытып жатады ғой. Оларда додаға түсет, барып, бәріміз оған риза болып отырамыз. Сол сияқты бұл авторлық фильмдерде додаға түсіп, үлкен ірі кинофестивальдарда. Оларда сондай бір жүлделі орын алып жатады. Сондықтан да меніңше бұл бір спорт жарысының бір түрі деп айтар едім. Демек, Қазақстанда әлемге танытудағы бірден бір сала деп айтқымыз келеді. Енді бұл фильмдер көпшілікке бірден жол тартпайды. Қанша уақытта қалай түсірілген, мысалы, бір түсірілімнің өзіне қанша уақыт жұмсайсыздар? Негізі енді ол қаржыға байланысты тағы да. Егер де жақсы қаржы болса, онда тезірек болады әрине. Ал енді қаржысыз болса, ол мысалы түсірілім кезеңі болады, одан кейін түсірілімнен кейінгі монтаж кезеңі бар. Бір айтар едім, бір жарты жылдың ішінде көрімен болғанда да енді ол үлкен кинотеатрларға түспейді ғой, шығалмайды. Өйткені дистрибуция жоқ, жарнама жоқ. Ал енді кинофестивальдер арқылы көтерілуге болады. Кинофестивальдер, мысалы, бір кинофестивальға қатысасың, бір ірі кинофестивальға. Сол кезде сені басқа кинофестивальдер шақыра бастайды, содан сен танымал болып шетелде. Олар бір-бірінен шақырып, сөйтіп фильм өзінің жолын ашады. Ал енді егер ол кинофестивальға қатыса алмаса, авторлық фильмдер, онда өкінішке орай ол фильм полкіде қалып қоятын мүмкіндігі. Енді ол тіпті қатысқан күннің өзінде ол жүлде алуы алмау екі талай. Иә. Неше фильм түсірдіңіз осы уақытқа дейін? Мен негізі қысқаметраж фильмдер түсірген бір 10 шақты. Одан кейін өткен жылы Мәриям атты алғашқы толықметраж фильм түсірдім. Ал енді қазір бұл менің екінші толықметражды фильмім. Талай жаңағы фестивальдерде жүлделі орындар алып жүргеніңізді білеміз, иә? Сол туралы толығырақ айтып өтсеңіз, ең алғашқы көңіл-күй қалай болды? Иә, былтыр мен Мәриям атты фильм түсіргем. Ол Мәриям шынайы прототиппен алынған, ол Талдықорған қаласының тумасы Меруерт Бусынова деген, Егін Суматай деген бір жері бар екен, иә? Сол жерде тұрады екен, қыстауда. 7 жыл тұрыпты, отбасы болып, отағасы екеуі. Кеу екеу сол жерде 7 жыл тұрып, 4 баланы дүниеге алып кепті. Содан осынан бір 4 жыл бұрын кеуі жездесімен бірге сол трассаға жолға шыққан екен. Соны жолға шыққаннан кейін кешке қарай екеуі бірген жоғал кетті. Содан ол кеуі жездесі кеуі жоғал кеткенде, 5 күннен кейін жездесінің өлі денесін тауып алыпты да, ал күйеуін әлі күнге дейін таба алмай жатыр. Сонымен осы Меруерт бізге, мен өткен жылы қарекет деген бағдарламада жұмыс істеген Қазақстан телеканалында, сол жерде бізде Меруерт көмек сұрап келген болатын. Мен режиссер ретінде сол уақытта жұмыс істеп жүргендіктен, мен ол әйелге барып, көмектесуге барып, сол үйін қыстауын барып тұрып көрдім. Енді ана жерге барып, мен айтады ғой, орысша айтсақ, шок болдым. Өйткені ол жерде ешқандай цивилизация жоқ, ешқандай свет жоқ, су жоқ, телефон байланысы да жоқ. Сол жерде ол 7 жыл өмір сүріпті, малшылықпен айналысқан ғой. Сонымен мен таң қалдым. Қалай? Мен сол кезде шынымен де қазақ әйелінің шыдамдылығын, қайсарлығын сезіндім. Сосын қайтып келе жатып, сюжет түсіріп қайтып келе жатып, мен ойладым, неге осы жайлы фильм түсірмеске деп. Сосын сюжет ойлап таптым, сюжетін жазып шықтым, сценарийді бір 10 күннің ішінде жазып шықтым. Содан кейін енді басты кейіпкер актрисаны іздедім. Басқа бір актриса алғым келді басында, кәсіби актриса алғым келген. Бірақ кейін ойладым, неге оның өзі ойнамасқа деп. Өйткені мен Меруерттің өзінің көзінен бір қандай да бір ұшқын көрдім да. Сонымен барып айтып едім, мүмкін сен өзің ойнарсың деп. Ол таң қалды, енді түсінбейді ғой, кино деген не, қандай, түсінбейді, қалай болады, не болады. Сосын мен айттым, сіз ең бастысы қорықпаңыз, сіз маған сеніңіз, мен сізді қызыл дорожкадан жүргіземін деп. Енді ол кезде әрине оны мен жай айта салған болатын, оны ешқандай бір мотивация дейді ғой, жігер беру үшін, жігер беру үшін, мотивация беру үшін ол кісіге солай айттым. Сонан кейін фильмді түсіріп шықтық, 5-6 күнде түсірдік сол қыстауға барып. Енді қыстың күні болатын ақпанның кезі,
өзіңіз білесіз, Талдықорған ары қарай жоқ, үлкен қар тізеге дейін. Сонымен трассадан анау қыстауға дейін жету үшін 3 километр. Біз ол жерде машина жүрмейді, біз техникамызды арқалап барып, жаяу барып, сөйтіп үйіне барып жатып, ол жерде жылу жоқ, пеш жағып, сөйтіп әйтеуір 5 күн немізді өткіздік, түсірілімізді бітірдік, сөйтіп қайтып келіп, ол фильмді жарыққа шығардым, бір 3-4 айдың ішінде. Ол да қаржысы болды, бірақ енді өзім өз қаржыма түсіріп, өз қаржыма шығарғандықтан ол фильм кішкене аясы аздау кеңірек болған жоқ. Сонымен біз ол фильмді түсіріп, Лакарно деген үлкен кинофестиваль бар Швейцарияда. Сонымен сол Лакарноға жіберген болатын. Бір күні Астанаға ұшып бара жатсам, хат келіпті. Құттықтаймын, сіздің фильміңіз басты конкурсқа өтті. Фильміңіз бізге қатты ұнады деп. Мен қуаныштан жылап жетін. Өйткені Швейцарияда қалай ол мүмкін емес қой. Сонымен келіп Меруертке айттым. Меруерт, сен Швейцарияға барасың деп. Ол түсінбейді. Қандай Швейцария, қалай ол. Сонымен біз оған не алдық? Гзагран паспорт алдық. Дегенмен Алматыдан әлі аттап ешқайда бармапты. Ол түсінбейді қайда бара жатырмыз, не болып жатыр деп. Сонымен біз Швейцарияға бардық. Барды ма? Иә, бірге барды. Мен бірге Швейцарияға алып бардым. Сонымен ол Швейцарияда бірге барып, басында таң қалды, қайда жүрмін, не істеп жүрмін. Сол барып, барғаннан кейін фильмді көрсеттік. Шынымен де Қызыл дорожкадан жүрді. Қызыл дорожкадан жүріп, қызыл кілемнің үстінен суретке түсіп, сол кезде бір 4 күн, 5 күн болдық фильм. Енді ол жерде ешқандай жүлде алған жоқ, бірақ дегенмен де көп деген екі зал болды. Бір залға сыймай қалып, европалықтар тағы да бір зал ашып беріңізші деп. Біз одан кейін бұл фильмді Торонтода көрсеттік, Канадада. Сонан кейін Бусанда көрсеттік, Кореяда. Одан кейін бұл фильм қазірдің өзінде бір 10 шақты, 15 шақты кинофестивальға қатысып, бір 20 мемлекетте көрсетілді. Керемет. Осы жақында ақпан айында Францияның Визуль қаласында басты жүлдені жеңіп алды. Олар да айтып жатыр, осы 25 жыл тарихы бар екен бұл кинофестивальдің, Визуль кинофестивалінде. Ол жерде әйел режиссер алғашқы рет бас жүлдені алып жатыр деп. О, керемет. Иә. Ол Қазақстанда. Иә, ол Қазақстан. Иә. Сосын ол бәрі келіп, соны қолымнан алып, солай айтып жатқан кезде менде көзімде шынымен де жас келді. Сонда қазір Меруерт мен бір қуантатын жай, осы Францияға кетіп бара жатқан кезде енді Меруерт жайлы көптеген мақалалар жазылды, көптеген газеттер жазды. Осы Францияға бардым, аэропорттан түстім. Бір қарасам, телефоным жарылып жатыр. Сені президент іздеп жатыр дейді. Қазақстанның? Иә, Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаев мырза іздеп жатыр. Мен басында қорқып кеттім, шошып кеттім. Қалай ол не? Не болып қалды екен, іздеп жатыр деп. Сөйтіп қарасам, кәдімгідей біраз адам іздеп сапты, үлкен-үлкен кәдімгі шенеуніктер дейді ғой, солар іздеп. Сөйтсем, ол кісі Қасым Жомарт Тоқаев мырза, сол Меруерт Себусына жайлы жазылған мақаланы оқыпты. Бізде «Комсомольская правда» деген журнал газеттен. Сөйтіп, оны оқып, не беріпті? Указание дейді ғой. Не беріп, бұйрық беріпті, осы кейіпкерге көмектесіңіздер деп. Сөйтіп, сол кісінің арқасында бәрі адам енді жүгіріп, бізде әкім бар, Талдықорғанның әкімі, мектеп директоры бәрі келіп, үйіне қайта-қайта келіп, Меруерт қазір бірақ бөлмелі неде тұрады, Времянкада тұрады, бұл жерде оны жалға алады, айына 30 мың теңге, ал өзі пол жуады, 3-4 жерде, 4 баласын қамап кетеді. Сөйтіп көмек беріп, қазір енді Алла бұйырса, жақын арада ол үйлі болмақшы. Ой, бізде қуаныштымыз, себебі ол Меруерт ханым, біздің «Болмыс» деген ток-шоу бар, сол кезде жаңағы өзінің мәселесін айтып келген болатын. Жалпы мен жаңа айтасыз ғой, мен барған кезде ол кісіге сізді Қызыл дорожкамен жүргіземін деп, жай ғана айта салған деп, негізі айтады ғой, Алла ауызға салады, адам ғана аңдамай жатады деп. Мүмкін сол кезде әумин деп қойған шығар, перштелер. Жалпы енді шабытты қайдан аласыз?
Мен кейде айтам, кейде қалжың ретінде айтам, кейде былай айтып жатам. Мен пробкада тұрған айт маған. Кептеліс. Кептелісте тұрған айт маған. Кептелісте тұрып, кейде айдей қалам жұмыстан шығып, кептелісте тұрайыншы деп. Өйткені мен ойлайым, бұл кезең, осы кептелісте тұрған кезең, бұл адамның өз-өзімен қалатын ең қолайлы кезең ба деп ойлаймын да. Мен мысалы машинеде көлік деп отырамын да, ойлануға өзіме мүмкіншілік болады. Әр көлікте әр тағдыр кетіп бара жатады, әр түрлі лица дейді ғой, әр түрлі адамдар кетіп бара жатады. Мен соларға қарап отырып кейде бір сюжеттер ойыма келеді. Менің көптеген осы фильмдерімнің сюжеті осы кептелісте туындады ма деп. Қызық, көп адамдарға керісінше ол кептеліс деген ұнамай жатады. Енді таңғалғанымды жасырмай ақ қояйын. Енді біз әйел актриса дегенді білеміз, әнші әйел дегенді білеміз, бірақ кинорежиссерді бір саусақпен санарлық қана ғой, соның бірі өзіңіз бұл салаға қалай келдіңіз? Негізі мен ол баста журналист болғым келген мектеп кезімде. Сондай шығармашылықтар, шығарманы жақсы жазатын, әдеби шығармаларды жақсы көретін. Мектеп оқып жүрген кезде маған көп айтатын, еркін тақырып беріңізші деп өзім сұрап алатын да, еркін тақырып берген кезде керемет шығармалар жазып келемде, бәрін мектепте ұстаздарым, Шарипа, сен бірінші тұрып, сен оқып берші деп, сонда мен оқып беретінмін. Содан журналист болуды армандайтын, сонымен мен басында Казгуге тапсыра алмай қалдым, сол журналистика саласына. Содан мен аяқ асты, енді мүмкіндік болмады да, мен ол кезде АГУ болатын, кейіннен ол КазинПу болды, физматына тапсырдым. Сонымен физика-математика мамандығым бар, қосымша. Одан кейін ол Жүргенов өнер академиясына мен естідім, ол кезде менің бір класстас досым оқитын актерскейді. Сол кезде мен естідім, ол жерде телевидениеге адам сондай мамандар дайындайды екен деп. Енді сол баяғы арманым журналист болу, телевидение саласында жүру болатын. Содан келіп тапсырсам, ол жерде режиссер кино деген бар екен. Режиссер кино, режиссер телевидение ол бірдей екен. Сон біздің менің ұстазым Болат Қалымбетов, Қазақстанның актері, әрі режиссер, сол кісі қабылдап жатыр екен. Мен тапсырып, содан түсіп кеттім сол жылы оқуға. Содан бір екі жыл бірге оқып, сосын біз үшінші курсы, бізді екке бөлетін болды да. Содан білмеймін, өзім жаным киноға жақынырақ болды ма, сонымен мен кинода қалуды ұйғардым. Енді кино деген ол басқа әлем ғой. Кино меніңше ол адамның қолымен жасалатын екінші әлем. Сен өзіңді бір өзіңнің ойыңнан жасаған нәрсені ойлап шығарасың да. Сондықтан да кейде мен ойлаймын, енді бізді жаратқан, біздің әлемізді жаратқан болса, Алла Тағала, біздің өзіміз қазір өмір сүріп жатқан шынайы әлемді жаратқан болса, ал біз сол деңгейде тағы бір жаңа бір әлемді сіздер көрсетесіз. Экран арқылы, камера арқылы сен жаңа бір әлемді шығарасың. Білмеймін, мен үшін сол бір жақын болды да, сондықтан мен кинорежиссерді таңдадым. Енді әрине қиын, мен анам, мен мамам маған күнде ұрсады. Бұл қыз баланың жұмысы емес қой. Иә. Ер адамдармен, ер балалармен жағаласып жүресің ба? Неге? Жоқ, шынымен түсірілім барысында қиындық тумай ма? Өте қиындық туындайды. Өйткені енді өзіңіз білесіз, техникалар ауыр, оның тілін білу керек, одан погода бар. Сондықтан да мен үшін ол өте қиын. Түсірілім кезең мен үшін ауыр еді. Бірақ дегенмен де әр нәрсенің жемісін жеу үшін сен оның қиындығынан өту керексің ғой. Төзу керек. Сондықтан да мен тырсам осы төзуге. Сізді бір тұтатын жастар бар, иә? Болашақта кинорежиссер болғысы келетін ұрпақ өсіп келе жатыр. Мүмкін сіз кішкентай күніңізде киноны жақсы көрдіңіз ба? Қалай сонда кинорежиссер болдыңыз дейді? Иә, мен енді шынымды айтсам, басында енді кино режиссер деген түсінбейсің ғой. Мен Джеки Чанның фильмдерін жақсы көретін, кейде ойлайтын сол кезде осындай бір фильм түсірсем екен, неге жасасам екен деп. Сосын басында кішкентай кезімізде, содан басында ойлайтын, мынау кадрда бір адам өліп қалса, шынымен де ол өліп қалады екен.
қалай ол фильм кейіннен жалғасады деген сияқты бір ойлар болады, бір балалық. Сондай балалық ойлар мені бір осындай бір неге шынайылық қалып келді ма деп ойлаймын. Өйткені әр нәрсенің шындығына жету үшін сен бір ой сал, ой болу керек қой. Соны бір шындықты іздеудің жолында мен сондай бір ойлармен келдім деп ойлаймын. Жеке өміріңізге ойыссақ, тұрмыс құрғансыз ба? Енді өкінішке орай әлі тұрмыс құрған жоқпын. Өйткені менің біріншіден мамандығым кішкене қиынырақ. Оны түсінетін ер азаматтар жоқ деп қорқасыз ба? Неге әлі жүрсіз? Енді мүмкін, ол да мүмкін. Өйткені қазір мен бір ер азаматпен таныссам, мен режиссермін десем, олар бір түрлі қарайды. Содан кейін әсіресе біздің қоғамда, біздің қазақ қоғамында ол енді әйел адам ол орны үйде ғой. Ол отбасында отыру керек деген сияқты. Ал енді мен осындай түсірілімдерде жүрем, кинофестивальдарға жүрем, шетелдерде. Сондықтан да кейбір ер азаматтар оны түсінбей жатады, қабылдай алмай жатады. Енді біздің қоғам бәрібір де патриархалды қоғам ғой. Сондықтан да, мысалы, Еуропада ондай жоқ. Сен ол жерде саған керісінше әйел режиссерің десен, құрметпен қарайды. Оларда, мысалы, бізде ер азаматтар әйел адамды кішкене өзінен төмен болса екен дейді. Әрине, енді менде ондай болмайым деп айтпаймын. Қажет болса, әрине, ер азаматқа бағынуға дайынмын. Жаңбыр жауып жатыр. Жаңбыр жауып жатыр. Бұл фильмде жақсы өтеді ғой деймін. Жақсы болады ғой деймін. Ал мен енді сол жаңағы мақсатыңызға жеттіңіз. Енді өзіңіз түсінетін бір ер азаматтың кездесуіне тілектес. Біз енді өмірдегі басты қағидаңызды, өмірлік ұстанымыңызды білсек. Менің басты қағидам ол шынайы болу. Содан кейін қайткен күнде де өз алған мақсатыңнан қайтпау. Мақсат мұратқа жету үшін қажырлық керек, төзімдік керек. Сол қажырлық, төзімділікті өз ішінде сақтай білу. Содан кейін әр нәрсеге бір жету үшін сен энергияң болу керек. Энергияны сақтау, сосын қазір кезеңде өзіңіз көріп жүрсіз, пандемия кезінде денсаулық керек. Сондықтан да денсаулық, ең басты денсаулықты болу, ал қалғаны енді Алла Тағаланың қолында, Тәңіріміздің қолында. Былайша айтқан кезде, сіз ер азаматтың жұмысын атқарып жүрсіз ғой, иә? Жігерді, күш қайратты қайдан аласыз? Бұл енді қиын сұрақ. Мен білмеймін қайдан алатынымды. Әр адамның өзінің ішінде болатын шығар. Өйткені әр адамның ішкі түйсігі болады, өзінің стержені дейді ғой, сол стержені болады. Сол ішкі түйсік болған кезде ғана адамда энергия болады. Мен ойлаймын, сол бір әр адамның бір Тәңірден берген сол бір қажырлығы, қайсарлығы деп ойлаймын. Енді арманыңызды білгім келеді. Арман әрине, адамда арман көп. Бірақ айтады ғой, адам армандайды, бірақ Алла Тағала оны жасайды деп. Реттеп береді деп. Бұндай бір аспан, үлкен бір арманым бар деп айтпаймын. Енді әр адамның өзінің іштей арманы бар. Енді ол жайлы оны ашып айтпай қойын. Өйткені ұрым бар ғой. Әр арман өзінің адамның ішінде болған дұрыс деп. Енді қазір кино жайлы болғандықтан бір жақсы фильм түсірсем екен, ол фильм әлем мойындасы екен деген сияқты армандарым бар. Енді фестивальдардың ішіндегі қай фестиваль бағындырғыңыз келеді? Бізде енді қазіргі таңда ең беделді кинофестивальдар олар Канн фестивалі, Берлин фестивалі, Локарно фестивалі. Сол қазір енді бізде Канн бағындырылды ғой, енді қазақ әйелі алды өткен жолы. Самал Ислямова. Енді мен әйел режиссер ретінде, мысалы, Канды бағындырғым келеді. Канн фестивалін. Амин. Қазір енді өзіңіз кино түсірумен қатар өнер академиясында сабақ бересіз, иә? Және де сіздің ғылыми атағыңыз да бар. Иә. Шәкірттерден қазір бар ма сіздің жолыңызды қуып жүрген, артыңыздан еріп жүрген? Мен
өнер академиясында бакалаврды бітірдім, осы режиссура киносында. Одан кейін магистратураны бітірдім, высший курс деп аталады, жоғарғы курстар. Ол кезде осы Ресейден грузин режиссері Ираклий Квирикадзе деген грузин режиссер бар. Сол келіп сабақ берген болатын. Одан кейін мен енді қыз бала болғандықтан мен ойладым, бәрібір де бір маман, енді диплом ол кедергі болмайды деп. Өйткені мен енді өмір бойы камераны құшақтап алып жүгіріп кино түсіре бермеймін ғой. Жасым келе ертең бір шәкірт тәрбиелен келеді. Сондықтан да осы өткен жылы ғана PhD доктор қорғаған болатынмын осы өнер саласында. Бұл жерде тақырыбым осы қазақ киносындағы әйел режиссерлер жайлы болды. Соны тақырып алып, соны қорғап шықтым. Осы дипломды осы жылы ғана алдым. Сондықтан да әлі шәкірт тәрбиелеп үлгерген жоқпын. Енді кино саласында кімді пір тұтасыз, кімнің жаңағы режиссерлық көзқарасына еліктейсіз? Немесе кімнен сабақ аласыз? Мен көбінесе авторлық фильмдерді көремін, жақсы көремін. Және авторлық фильмдерден шетелде, еуропалық кинофестивальдерде үлкен-үлкен орын алып жүрген шетелдік режиссерлер бар. Маған қатты ұнайтын осы кәрістердің режиссері бар, Ким Ки-дук деген. Соның фильмдері ұнайды. Содан кейін түріктің режиссері бар, Джейлан деген. Соның фильмдері ұнайды. Және қазақ киносынан мен Дәреже Номербаев татар едім, Серік Апуримов татар едім. Мен мысалы солардан білім алып, тәрбие алып, солардың фильм арқылы өсуге тұрсам. Рахмет, бүгін енді біздің бағдарламамызға келіп. Білеміз біз түсірілімнің қаншалықты қарбалас болатынын, және де ол кино түсіру болса, онда тіпті жаңағы мойныңызды бетіп бұруға уақытыңыз болмайтынын білеміз. Бірақ соған қарамастан бізге арнайы жаңағы уақытыңызды бөліп, киноның арасында сұхбат беріп, жүрек сөзіңізбен бөлісіп жатқаныңыз үшін алғыс айтамыз, аман жүріңіз. Әрбір түсірген кино туындыңыз қазақ қоржынын байытатын туынды болсын деп тілеймін. Рахмет сізге көп-көп. Жақсы. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Оразбаева Шарипа Нұрымбетқызы, кинорежиссер. 2010 жылы Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының режиссура кино мамандығын атақты қазақстандық актер және режиссер Болат Қалымбетовтің шеберханасында бітірген. 2010 жылы еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев стипендиясының жүлдесіне ие болған. 2013 жылы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының жанынан ашылған әйгілі грузин режиссері Иракли Квирикадзе шеберханасында жоғарғы режиссура курсын тамамдаған. 2013 жылы Лиссабон қаласында Нова университетінде фильм жасау технологиясын меңгеру бойынша халықаралық тәжірибе алған. 2013-2016 жылдар аралығында Шакен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясында режиссер ассистенті, екінші режиссер, картина директоры сияқты бірнеше қызмет атқарған. Дебют бөлімінде Күтпеген қонақ, Мими атты қысқаметражды фильмдердің қоюшы режиссері болды. Өзінің дербес жобаларын Кан, Берлин, Ла Карна сынды халықаралық кинофестивальдерге ұсынып жүр.